Армысыздар, құрметті телекөрермендер, студияда Уақыт.kz бағдарламасы, сіздермен бірге мен Мақсат Бейсенаев. Бүгінгі бағдарламамыз Жырау Қалқаманұлының 350 жылдығына арналған мерекелік шараларды тізбектеуге арналмақ. Осы мақсатта бүгін студиямызға Жырау аудандық мәслихатының хатшысы, Қарағанды облыстық ұйымдастыру комитеті төрағасының орынбасары Әли Асхат Сағадиұлы мырза келіп отыр. Армысыз, Асхат Сағадиұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы Жырау ауданы баба есімін иемденген бірден бір аудан екені баршаға мәлім. Осы уақыт аралығында 350 жылдыққа қандай шараларды өткеріп үлгердіңіз? Сұхбатымызды осыдан бастасақ. Жалпы бірінші Бұхар бабаның 350 жылдығына арналған мерекелік шаралар осы жылдың басында облыс әкімі Ерлан Жақанұлы Қошановтың өкімімен арнайы ұйымдастыру комитеті құрылып, іс-шаралар жоспары бекітілген болатын. Бүгінгі күнге дейін біраз іс-шаралар өткізілді. Енді ол бірден тізіп айтатын болсақ, мынау Жезқазған қаласында үлкен ғылыми практикалық конференция өткізілді. Сәуір айында бұны Жезқазған қаласының сол бизнес және көлік колледжі және біздің Қарағанды мемлекеттік университетінің мынау тарих тағылымы жаңағындай ұжымы ұйымдастырған жоғары деңгейде жастарға тәрбиелік маңызы бар конференция бірінші осы Жезқазған қаласынан өзі басталды. Одан кейін біздің Қарағанды техникалық мемлекеттік университетінде де бұқар жаңағындай сайысы өткізіліп жүреді. Осы сайысты біз мамыр айында өткіздік. Одан кейін өздеріңіз білесіздер, 11-12 мамыр күндері біздің Қарағанды қаласында Жырау ауданында бірінші халықаралық жыршы жыраулар фестивалі өткізілді. Бұл енді үлкен деңгейде өткізілді деп айтуымызға болады. Өйткені тек қана біздің қазақстандық жыршы жыраулар емес, біздің көршілес елдер, Ресейден, Қырғызстаннан, Моңғолиядан жыршылар келіп, үлкен деңгейде осы 2 күндік сайыс өткізілді, фестиваль өткізілді. Асхат мырза, енді бұл жұмыстардың барлығы осы күнге дейін өткен шаралардың тізбегі ғой. Алда қандай ауқымды шаралар күтіп тұр? Алдағы ең ауқымды шара, Алла қаласа, мынау 18 тамыз күні біздің мынау Жырау ауданында Керней ауылының төңірегінде осы Жырау бабамыздың 350 жылдығына арналған үлкен мерекелік іс-шара өткізіледі. Жаңағындай өзінің тиісті ашылуы бар, театрализациялық көрініс болады. Сосын жаңағындай спорттық ойындардан сайыстар өткізіледі. Енді біздің мына ұлттық ойындарымыз бәйгі, жаңағындай топ бәйгі дейміз, қазақша күрестен, көкпардан, асық атудан, осындай үлкен спорттық сайыстардан жаңағындай үлкен деңгейде сондай жарыстар өткізіледі деп ойлаймыз. Концерттік бағдарламасы бар, одан кейін тиісті жаңағындай жастарға арналған бағдарлама бар. Осының барлығы 18 тамызға жоспарланған. Одан кейін енді өздеріңіз естіп жатқан боларсыздар, Сәкен Сейфуллин театрының ұйымдастыруымен сол Жырау 350 жылдығына арналған спектакль қазір қойылуда. Одан кейін біздің осы Қарағанды өзіміздің қаласының жаңағындай режиссерлармен, осы облыстың өнерпаздарымен Жырауға арналған жаңағындай деректі көркем фильм түсірілімі бүгінгі күнде жүргізілуде. Бұл түсірілім біздің сол Бұхар бабаның өзінің жатқан жері Далбатауының бойында түсірілім басталды, Жырау ауданында өткізілді. Одан кейін Шет ауданында, Ақтоғай ауданында да осындай түсірілімдер жасалып жатыр. Алла қаласа осы күз айларында ол фильмді жарыққа шығады деп ойлаймын. Жалпы осы Жырау ауданында тойланатын мерейтойға өзге өңірлерден бірлесе тойлайық дегендей бір қызығушылық тудырған ұсыныстар болды ма? Енді біз осы Қарағанды облысы мен оның ішінде Жырау ауданы мен көршілес Павлодар облысы, Баянауыл ауданы. Енді білесіздер, Баянауыл мен біздің осы Жырау ауданы шекаралас. Жырауды о кісілер де, баянауылдықтар да біздің бабамыз дегендей жаңағындай біз айтып жүреді.
біз оған ренжімейміз. Бұхар баба жалпы қазақтың бабасы, қазақтың атасы деп айтамыз. Ол кісілер де өздерінің үлкен бір жаңағындай үлестерін қосып, осы тойға келеміз. Жаңағындай Павлодар облысының әкімінің орынбасары да бізбен хабарласуда, Баянауыл ауданының әкімі хабарласуда. Үлкен тойға 18 тамыздағы ол кісілер келіп, сол өздерінің 10-20 шақты киіз үйлерін құрып, үлес қосамыз, жаңағындай бабаның тойында асқа қатысамыз дегендей осындай ұсыныстар болып жатыр. Енді осы жерде дәстүрлі Бұхар екен жырлайды мүшәйрасына тоқталсақ, жалпы ауқымды тақырыпты жастар қаншалықты аша алып жүр бүгінде? Енді Бұхар екен жырлайды бұл осыдан бірнеше жыл бұрын жаңағындай өзі бастамасын алған болатын. Бүгінгі күнде біздің мынау мектеп оқушыларының өзі, мынау төменгі класс оқушыларын, бастауыш класс оқушыларының өзі осы Бұхар екен жырлайдыға қатысып жүр. Студенттеріміз осы Қарағанды, басқа да қалалардан, Астанадан келіп қатысып жүр. Бүгінгі күнде жастар, мынау мектеп оқушылары, студенттеріміз, біз сол байқаудан көргенімізде Бұхар жыраудың 40-50 поэмасына шейін ол кісінің сол поэзиясынан үлкен жаңағындай жырларды айта алады жатқа. Ол үлкен жаңағындай біз үшін мақтаныш деп айтамыз. Жастарға беріліп жатқан үлкен тәрбие деп айта аламыз. Патриоттық сезім бойларында ұялайды. Бұхар жыраудың жаңағындай жырларын жаттаған жастар бүгінгі күнде күннен күнге көбеюде. Жалпы жастар Бұхар жырау шығармашылығын жоғары деңгейде дәріптеп жүр дейсіз ғой? Дәріптеп жүр. Бүгінгі күнде қатысушылардың саны біздің аудандық жаңағындай сайыстың өзінде 100 баладан асып кетті. Сондықтан да ол жылдан жылға балалардың да саны, жастардың да саны осылай өсе береді деп ойлаймыз. Жалпы Бұхар жырау бабамыздың атында білдей бір аудан бар, облыс орталығында көше де бар, ескерткіші де бар. Алайда сіздің пікіріңізше өзге де бір мекемелерге бір сұраныс түсіп тұрған жоқ па, осы бабамыздың аты берілсе деген? Біз енді бұл жағынан мынау ұйымдастыру комитетінің мүшелері жан-жақты осы деңгейде, өз өңірде ғана тоқтап қалмай, жалпы мынау Алматымен де, Астанамен де былтырғы жылы өздеріңіз білесіздер, Бұхар жырау көшесі Астана қаласында да пайда болды. Сондықтан жан-жақты хат алмасып тұрамыз, өзіміздің ұсынысымызды беріп жатамыз. Қазір мынау оңтүстік облыстарға қарай мен өз ойымша осы Бұхар жырау тағылымын әрі қарай дәріптеу керек. Бұхар бабаның еңбегін халыққа жасаған, жаңағындай біздің жалпы қазақ ұлтына жасаған еңбегін дәріптеп, сол оңтүстік облыстарда да, мына солтүстік облыстарда да ол кісінің атымен көше, жаңағындай қала пайда болса, немесе басқа да жаңағындай мектеп, кітапханалар пайда болып жатса, біз тек қана қуанамыз. Жалпы биылғы мерейтойға байланысты ауданға көптеген қонақтар келеді деп күтілуде. Осыған орай ауданда ерекше абаттандыру, көркейту жұмыстар қолға алынған шығар? Бұл жұмыстар негізі мынау облыс әкімінің басшылығымен қолға алынды деп айтсақ болады. Жаңа айттым, ол кісі өзі тікелей өкіммен бекіткен дайындық жұмыстарын. Бүгінгі күнде жалпы осы тойды өткізуге біздің ауданымызға 806 миллион теңгедей жаңағындай қаржы құйылды. Бұның 623 миллионы облыстан беріліп отыр, 182 миллион біздің өзіміздің аудандық бюджеттен құйылып отыр. Ең басты жұмыстар мынау бізде Бұхар жырау селолық округі бар. Сол Бұхар жырау кесенесінің жаңағындай орналасқан жерінде бұл жерде 3 елді мекен бар. Сол бірінші мавзолейде және де ол кісінің жаңағындай сол жерде орналасқан музейіне 70 миллион теңге қаржы бөлініп, бүгінгі күнде қазір жаңа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Содан кейін барып мына Шалқар ауылында бізде мектеп бар, одан кейін клуб мекемесі бар. Осыларға да жөндеу жұмыстары жасалынып жатыр. Шалқар ауылында бүгінгі күнде ауыз су бүгінгі күнге шейін шешілмеген болатын. Соған ауыз суға жаңағындай 15 миллион теңге қаржы бөлініп, сол ауыз су мәселесі шешілуде, жарықтандыру мәселелері шешілуде осы 3 елді мекенде. Одан кейін барып балалар алаңдары жасалынып жатыр. Семізбұғы, Бұхар жырау, Шалқар ауылында. Бұл біздің жасөспірім балаларға үлкен қуаныш әкеледі. Оларға деген осы бабаның жаңағындай жасап жатқан үлкен жаңағындай бабаның атындағы елге жаңағындай өзінің тиісті бір үлкен деңгейдегі жұмыстарының белесі деп мен ойлаймын. Одан кейін біздің мына Ботақара кентінде бүгінгі күнде 8 көше жаңағындай жаңа жөндеуден өткізілді. Бұған 238 миллион теңге ақша бөлінді. Жастар жаңағындай балалар алаңдары жасалуда, жарықтандыру жұмыстары жасалуда. Тағы да қайталап айтам, осының барлығы Бұхар жырау бабаның атын иеленген ауданға деген үлкен құрмет, бабаның атын иеленген біздер үшін үлкен мақтаныш. Тек қана жаңағындай тойлап қана қоймай,
есте қалатын, артынан жастарға, болашаққа берілетін осындай жақсы абаттандыру жұмыстары да, жөндеу жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Жалпы мерейтойлық шаралардың барлық аудан орталығында бола ма? Көрермендерімізге түсінікті болу үшін бір кеңінен тоқталып өтсеңіз. Аудан орталығында емес, ауданнан ары қарай бізде Керней селолық округі бар. Сол Керней ауылынан 5 шақырым жерде, Қарағандыдан бұл 100 шақырымдай болады, біздің аудан орталығынан 50 шақырымдай жерде өтеді. Жаңағындай республикалық деңгейдегі автожолдың бойында, сондықтан қарым-қатынасқа барлығына ыңғайлы деп ойлаймыз. Барша көрерменді болсын, барша халықты болсын, біз келіп көруге шақыруға дайынбыз. Жалпы ұйымдастыру комитетінің бүгінгі жұмысын айтып өтсеңіз. Жалпы ұйымдастыру комитеті облыс әкімінің орынбасары Абишев Жандос ақыл серікұлының бастауымен жүргізілді. Қазір енді тікелей сол дайындық тойды, үлкен тойды өткізу дайындық жұмыстарына кірісіп кеттік. Осы бүгінгі күннің өзінде аудан әкімі мен бірге сол алаңға барып қайттық. Қазір енді сол тікелей дайындық жұмыстар, одан кейін негізі осы тойға арналған біраз мынау кітап мәселелері де шешілді. Бұқар жырау шығармалары жаңағындай қайтадан басылып шығарылды. Бабадан қалған дана сөз атты жаңағындай біз мынау келетін халыққа беретін ескерткіштей болатын жаңағындай кітапша басып шығардық. Одан кейін Бұқар жырау тағылымы деген кітапты біздің өзіміздің жерлестеріміз Айтбай және Сенбай Жұмағұловтардың кітабы биыл қайтадан басылып шығарылып жатыр. Қарағанды мемлекеттік университетінің ұрпаққа ұлағат атты үлкен монографиясы дайындалуда. Осының барлығы келген қонақтарға жаңағындай сый сияпат ретінде жаңағындай көрсетіледі, беріледі деп солай күтіп отырмыз. Бұқар бабаның тойы 350 жылдығына арналған мерекелік шаралар 18 тамызда өткізіледі. Керней селолық округінде Қарағандыдан 100 шақырым, біздің Ботақара кентінен 50 шақырым жерде орналасқан республикалық трассаның бойында келіп, көріп, Бұқар бабаның тойына өз үлестеріңізді қосып, үлкен көрермен ретінде, қатысушы ретінде барша халықты шақыруға дайынбыз. Қош келіңіздер. Осы бағытта жүретін арнайы көліктер де қойылған шығар бәлкім, аудан орталығынан Кернейге қатынайтын. Аудан орталығынан Кернейге қатынайтын жаңағындай мына Баянауылға өтетін жаңағындай бізде жалпы маршруттар бар. Ол Қарағандыдан да сол Керней арқылы жүретін автобустар бар. Оның барлығы жаңағындай сол кезде жүріп тұрады. Құрметті Асхат Сағадиұлы, осымен сұхбатымыз тәмамдалды. Студиямызға келіп, Бұқар жырау бабамыздың мерейтойына арналған шараларды тізбектеп бергеніңізге көптен көп алғыс білдіреміз. Құрметтелі көрермендер, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Осылайша даналығымен, даралығымен тарихта қалған бабамыздың үлгісі, өнегесі мәңгілік ұрпаққа үлгі болсын деген ниетпен бағдарламамызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған мен Мақсат Бисенаев. Келесі кездескенше сау саламатта болайық.